Бүгінгі біздің өтетін тақырымыз ГМО концепциясы. Бұл тақырыпта біз сіздермен жалпы ГМО туралы, оның негізгі мақсаты, тарихы, түрлері, пайдасы, оған деген қажеттіліктер мен артықшылықтары және кемшіліктері туралы айтатын боламыз. Гендік модифицирленген организм дегеніміз, бұл генетикалық материалдар адам қолымен организмдерді будандастыру немесе қайта әрекеттестіру жолымен алынатын организм. Тіпті Қазақстан Республикасының 2007 жылғы 21 шілдедегі азық түлік өнімдерінің қауіпсіздігі туралы заңында ГМО не екенін туралы түсінік берілген. Оны алудың негізгі мақсаты шикізаттың пайдасын жақсарту. Бұл мол өнімдерді алу азықтық құндылығын арттыруға көмектеседі. Бұл ағзалар ең алғаш рет 1973 жылы американдық ғалымдардың шектаяқшасының гендік модификацияланған түрінен алынған. ГМО организмдердің негізгі үш топқа бөлуге болады. Олар гендік өзгеріске түскен азық-түліктер, трансгендік шикізатты өндеу нәтижесінде алынған азық-түліктер және трансгендік жеміс-жидек пен көкөністер. Ең алғаш болып Пол Берг бірінші трансгендік организмді 1972 жылы жасап шығарған. Ал 1993 жыл ГМО-ның үлкен көлемде сатылымға шығу жылы болып есептеледі. 90-шы жылдардың соңында ГМО өнімдері Ресейде алғаш пайда бола бастаған. Соңғы мәліметтерден мемлекеттер мен континенттер бойынша ГМО таралу дәрежесі Африка континенті түгел қамтыған, ал АқШ пен Канадада да тағам өнімдерінде ГМО қолданған туралы маркировка міндетті емес. Қазақстанға тоқталатын болсақ, тек мемлекеттік тіркеуден өткен ГМО-сы бар азық-түліктер ғана кіргізіледі. Мұндай ағзаның ең кең тараған түрі ол соя, жүгері, бидай және қызылша. ГМО-ның түрлері ол микроорганизмдер, өсімдіктер және ГМО жануарлары. ГМО-ның пайдасы. Гендік модификацияланған өсімдіктер табиғаттың қолайсыз жағдайларына төзімді. Оларды зиянкестер де жей алмайды және олар климат талғамайды, қуаңшылықты немесе суық аймақтарда да өсе береді. Мұндай ағзаларды гендік инженерия, медицина, ауыл шаруашылығы салаларында пайдалануға өте тиімді. Ғалымдардың пайымдауынша, гендік инженерия халықты азық-түлікпен қамтамасыз ету жағдайын жақсарта түседі. Өйткені климаттық жағдайы нашар аумақтарда егіннің мол шығуына, құрғақшылыққа төзімді сорттар түрлерін өсуге мүмкіндік туып отыр. ГМО-ға деген қажеттілік. Ең бірінші қажеттілік жер шарындағы адамдардың санының қарқынды өсуі. Сол себепті тамақ өнеркәсібінде тездетіп өндіру шаралары қолға алынады. Және екіншісі, таза өсімдіктерден алынған дәрі-дәрмектер өте қымбат. Сол себепті трансгенді өсімдіктерді өсіру арзан болып табылады. Балалар, осындай артықшылықтарға қарамастан, ГМО азықтарын пайдаланудың зиянын да ескере кеткен дұрыс. Олар өте қауіпті аллергия реакцияларын пайда болуына әсер етеді. Трансгенді өнімдерін пайдалану асқазанның сілемейлік қабатының құрылымын бұзады және ісік ауруларын көбеюіне себеп болатынын ұмытпағанымыз жөн. Бүгінгі сабақта сіздер гендік модификацияланған организмдердің жалпы мақсатын, тарихын, түрлерін, пайдасы мен зиянын, оған деген қажеттілікті, артықшылықтарды және кемшіліктерді тыңдадыңыздар. Ал енді сіздерге тапсырма, сіздердің ойларыңызша гендік модификацияланған ағзалардың қандай артықшылығы бар және кемшілігі бар?